Ассаламалейкум. Бүгінгі видеомызда сөру лагман жасаймыз. Подписацияны басып, және жанындағы қоңырауды басып қоюды ұмытпаңыздар. Бұл жерде бізге қажет болатын көкөністер. Тағы да бізге ет және дәмдеуіштер керек болады. Ең біріншіден қамырды илеп қоямыз. Қамырды илеу үшін бізге бір жұмыртқа және тұздалған су керек. Қамырдың өлшемін көз мөлшермен өлшедім. Ол мысалы сіздің отбасыңызда неше адам бар, соған қарай. Мен мына жерде 10 адамға жететіндей қамыр иледім. Қамырымызды илеп болған соң полиэтиленовый пакетке орап, оны тыңдырып қоямыз. Ал әзірше көкөністерді турай береміз. Сельдерейдің жапырақтарын алып тастаймын дағы. Тек қана сельдерейдің стебель деп айтамыз ғой, сол стебельдерін ғана тураймын. Бұрышты, жалпы барлық көкөністерді кішкентай 4 бұрышты етіп тураймыз. Етті де 4 бұрышты етіп, кішкентай етіп тураймыз. Сарымсақты езіп, одан кейін ұнтақтағандай қылдырып, бір ұсақ етіп тураймыз. Қызып тұрған майға етімізді саламыз. Етімізді жақсылап тұрып қуырамыз. Одан кейін пияз қосамыз. Пияз бен етті жақсылап қуырамыз. Қақпағын жауып, етімізді әбден жұмсарғанын күтеміз. Одан кейін тұз, дәмдеуіштер қосамыз. Сарымсақ қосамыз. Бәрін жақсылап араластырып, жақсылап қуырып аламыз. Одан кейін қызанақ қосамыз. Мен қызанақ қостым, сіздер томат қоссаңыздар да болады. Одан кейін бейсей капустасын қосамыз. Сельдерей, бәрін жақсылап қуырамыз. Бұрышты қосамыз. Мен аль денте состояниясына дейін пісіремін. Қамырымызды тағы да бір рет алып, басып тындырып қоямыз. Міне тынған нанымызды пакеттен шығарып, басып, осындай жұмсақ болу керек, иілгіш болу керек. Майлап, жіңішке етіп тураймыз. Қаншалықты жіңішке қылдырсаңыз, соншалықты созуға оңай болады. Одан кейін тағы да бір айта кететін жайт, осы лагманға нан илеген кезде оны жұмсақ қылып илемеңіздер. Ол кішкене қатылау болу керек. Өйткені тым жұмсақ болса, тағы да ол езіліп кетеді. Міне өйстіп созып, домалақ етіп, арасына міндетті түрде май жағып отырыңыздар, домалатып. Міне тағы да бір 10 минут тынғаннан кейін өйстіп созып, оны жинап, ұрып, суға пісіре берсе болады. Қайнап тұрған тұздалған суға қамырды пісіреміз. Қамырды салып, оны әбден араластырыңыз. Арасында жабысып қалған жерлері болмау керек. Міне мына жерде көріп тұрғандағыңыздай өйстіп беті көбік болып көтеріледі нан. Өйстіп 1 минут қана тұрғызасыз. Одан 1 минуттан кейін міндетті түрде шығарып алуларыңыз керек, өйткені езіліп кетеді. Ол лагманның нанының сонда ерекшелігі. Ал міне дайын болды. Ас болсын. Егер сіздерде
дәмді шықса, онда комментарийда бөлісе кетіңіздер. Ал егер шықпаған жағдайда, онда қандай кемшілік болды, сіздерде нені дұрыс шықпай қалды, қай жері дұрыс болмай қалды, сол жағын жаза кетіңіздер. Міндетті түрде сіздердің комментарийларыңызға жауап беруге тырысамын. Ас болсын. Лайк басуды ұмытпаңыздар.